Мы с вами, айтанды, мы с вами,
믿어요. 그럼 예수 믿어요. 불포함만. 수! 스카리에! 수!
Тоғыз балаңыз бар бұл. Тоғыз балаларына бұл қолдайыңыз. Жақсы. Ал, анаңыз, ара айтыңыз. Жилба көрдет, қанымайын. Осы өтелі құрғырмын. Семьямда бұл шарам бар. Қазір кейін бір әйтіңдер? Қазір бір әйт. Қазір кейін бір әйтіңдер? Қазір кейін бір әйтіңдер? Балаңыз қайда? Балаңыз қой жұмыс керек. Балаңыздың өзіме сөйлесек пе? Мамандығы бар ма? Мамандығы? Сізбе? Пумбурда бар, переработка нефти газовой промышленности бар, операторлықта бар, водительский. Бәрі бар, бірақ жұмыс жоқ. Қайда барса тыстан тұрады, тыстан қайда болды ол? Оқу бітіргенде ешқайда жұмысқа алмай. Бұрынғы деген ученик қыл барады, одан разряд көтеріп үлкенге беретін, қазір ондай заман жоқ. Сол себепті сен бөлі әкесі тағы соғыс алған ардагері. Балаңыз жасы нешеде? 86 жыл, есептеп менде бас соқ қазір. Мынау. Сол енді әкесі соғыс ардагері. Жастан жылғыдан бір баланы бір алсаң сені құртын. Балаңыз сенен пенсиямыз деген біз. Сәті күні түріп өтіріміз, олары бар, бәрі мұны жағдан бар, тамақ кеткенбейді ғой. Жақсы. Әңгімеңіз айттыңыз. Енді беріңіз микрофонды. Ау! Түгешке бақан жоқ, қадырлағайды. Жақсы, кезбейді сөйлесеміз. Так, бұлай жасай. Жаңа өзі. Мен байқап отырмын ма, ешқандай әңгіме болмай. Сондықтан әңгіме осымен аяқталды. Мен сіздерге үш күннен кейін қайтып келемін. Сондықтан қайтадан сөйлесеміз. Мынандай әңгіме болмайды. Ешкімді тыңдатқан жоқ. Түк естілмейді. Ешқандай сұрақ шешілмейді. Қолын сермеймін деп. Жақсы ма? Жақсы. Айқайламасын бағанды. Келеміз. Сондықтан жеке-жеке қабылдаймын. Келістік пе? Осы жерден қазір орын бермеймін, сол жерде жеке-жеке қабылдаймын. Рахмет бәрі. Марат ойнасын, Марат. Қазір жеке-жеке қабылдайды қазір. Жеке-жеке. Ағайдар, қазір жеке-жеке қабылдайды әкім. Сәлсал, үш жерде қазір белгіні береді қазір. Сондықтан әкім әрқайсыларыңызды жеке-жеке қабылдайды. Енді әкім жалғыз сізде көрсізде бұл. Сәлсал бір сақтайды. Марат ойнасын. Thank you.
ya. Bak bak. Açın lan! Мен болмайды ғой. Естілмейді ғой. Ал отырын әкім мырза, орныңызға отырыңыз, халықты мұңдыңыз. Ал былай істейміз. Барлықтарың отырыңдар, жаңағы барлық бұра, мені бұзып отқан мына орта бетті қысып кетті. Сондықтан да ортаны ашыңдар, екі шетке шығыңдар. Содан кейін ғана біз сіздермен мына әңгіме айтуға болады. Әйтпесе сосын, сосын. Міне, отырасыңдар, сосын. Айтай, сосын. Сосын, міне, араларыңнан бетін араларыңнан, жаңағы айтылды ғой, араларыңнан сөйлейтін адамды шешіңдер, әкім мында отыр, қабылдап сол мәселелерді дұрыстап қойыңдар. Болды, қабылданады. Мына жерден қазір өздеріңіз қалғаныңыздар да 10 адам шықсын. Міне, инициативный топ, мынау, мынау, мынау. Болды. Е, бала шық, сен шық, міне, біреу. Міне, екеуі, бала сен шық, бір шық. Сәл. Сен тұрдыңдар, ей, болмайды, болмайды, тұрдыңдар. Тұрдыңдар, бұлай болмайды. Бұлай болмайды. Сен тұрдыңдар, ей, бұлай болмайды. Сен. Сен тұрдыңдар. Сен тұрдыңдар, ей, ағайындар. Я мына не болып кетті ма? Жігіттер, кішкене сабыр сақтайды, тоқтайды, өзім айтамын. Бәріңіз болмаңыз, менікі де сондай, өзім айтайыншы. Ой, бауыр.
Жігіттер, кішкене сабыр сақтайықшы. Жігіттер, сабыр сақтайықшы, сабыр сақтайықшы. Айтыңды ақпа? Айты? Кішкене сабыр сақтайықшы, жігіттер. Тағын айтам, қалай? Тыңдарлар, мен шыламыр, тыңдармен. Мен тыңдарлар бірінші. Тыңдар. Қарай-қай жерде де, мен тыңдайсыңдар ма, тыңдамайсыңдар ма? Мен тыңдарлар, қай жерде де осындай вопростар олар кезде, жер бойынша, басқа бойынша, интерактивный группа құрылып, рабочий группа. Мана кісі шықты, он кісі. Соған сен беріңіздер. Қоғамды орында отырсыздар. Қоғамды тәртіп бұзбайсыздар болды. Қоғамды тәртіп бұзуға болмайды. Ешқандай бұзуға болмайды. Отырыңыздар орындарыңызға. Бәрі түсіндіреміз ке, орындарыңызға отырыңыздар. Орындарыңызға отырыңыздар ке, бәріңіз отырыңыздар. Тағы да ескертем. Қоғамды тәртіпті бұзуға болмайды. Бұл қоғамды орын, тек қана сіздердің орындарыңыз халықтың орындарында. Шығуға болмайды. Әкім келді, мен тағы ескертемін. Қоғамдық тәртіпті бұзуға болмайды. Сізді қоғам тәртіпті бұзуға сіздер. Ескертем тағы да. Орындарыңызға отырыңыздар бәрі. Орындарыңызға, бос орында көп бар, барын орында отырыңыздар бірінші. Жүр! Отырыңыздар. Сабыр сақтайық, он адам шықты, қазы әкіммен сөйлесіп атыр. Енді бұл жерден айқайлағанмен не болған? Давай, отырақ, орындарыңызға жайғаса, қазы шығады. Болды ғой, болды. Давай, кел. Жігіттер, бәріміздің қайғымыз жұмыс па тек, да? Одыңнан бару, одыңнан сұрақ қоймай қой. Бәріміздің атымыздан кәй айтамыз, ош жерге шақырайық, сабыр сақтау ажақ отырып, бәріміздің көзімізше жауап берейік. Он адам не айтады, аяқта он адам мүмкістерлігін айтуда мүмкін. Ажақ қалып тұрайық, бәріміз, ортаға шақырып, бәріміз сұрақ қойайық. Мені өзім чистамын айтайыншы, біріншіде конкретно мекеме ашып бере ма, или бәрін кәм жұмыс тауып бере ма, не істейді? Өтініш кішке ажаққа сабыр сақтап тұрайықшы. Мораториялы. Он адам қазір өз проблемасын айтуда мүмкін, айтпауда мүмкін, білмейміз. Мораторий. Мына полиция қызметкерлерінің барлығы тұрғандар мен. Полиция қызметкерлерінің барлығы қоғамдық тәртіп бұзылмасын деп бұл жерде қақшиып таңертеңнен бері тұр. Біреуіміз құқық бұзған праволарымыз жоқ. Бәрін ескертемін. Мынау кім? Қоғамдық орында бұл жерде бір камераға түсіп тұр. Адам адамды басуға болмайды. Таптауға болмайды, итеруге болмайды. Біз 21-ші ғасырда өмір сүріп отырмыз. Абыласылай. Барлығы заң шеңберінде. Полиция қызметкерлерінің барлығы тұр, бұл жерде алдық специалды. Қоғамдық тәртіп бұзылмасын деп алдық. Орындарыңызға отырыңыздар бәріңіз. Түгел орындарыңызға отырыңыздар. Орындарыңызға отырыңыздар, шығылмаңыздар. Мына полициялық қызмет қой сіздер, болмайды қысуға. Спокойно отырыңыздар бәріңіз. Отыр қойды қанша қалып, сіздер бар отырыңыздар. Орындарыңызға отырыңыздар. Мен ескерттім, орындарыңызға бәріңіз отырыңыздар. Полиция қызметкерлері сіздерге айтып жатыр, тәртіпті бұзуға болмайды. Заңның алдында бәріміз бірдейміз. Ешкім мінде де тәртіпті қоғам тәртіпті бұзуға болмайды. Тартқан кісіні бәрі жауаптылыққа тартпаймыз. Ешкім бір адам. Қоғамдық тәртіпті бұзуға правосы жоқ. Ол үшін жауаптылық көзделген. Әкімшілік кодексте. Бәріңізге тағы да ескертемін. Бір адамға қоғамдық тәртіпті бұзуға правосы жоқ. Тұрып-тұрыш отырыңыздар бәріңіз. Полиция қызметкерлер ойнап жатқан жоқ, сіздер үшін келіп отыр. Бір бірін басып кетпесін деп. Ағайындар, сәл сабыр сақтайық. Айқайлағаннан, ойбайлағаннан ештеңе бітпей. Мыналар да өздерінің бауырын сияқты азаматтар жетісіп жүрген жоқ ешқайсысы. Сондықтан жаңа он адам шықты, әкімнен қазір келісіліп жатыр. Сондықтан солардың шешімін күтейік. Потому что барлығымыздың шаруамыз бір-ақ шаруа ғой. Рас қой. Моратория. Жігіттер, міне қараңызшы, біздер осы затты қолымыздан ұстап отырмыз.
Ақайлап тұрсыңдар, бұл кісілермен келісі жамандатындар ұсар. Мораторияны ашты, мораторияны. Бірге бір. Ал, аняқтар, кіріп кетті адамдар, не айтып атты? Кіріп шешші, кішке ұлтың шешші, сабырсақты, шақырай қайтымды. Мен кірмейм аняққа, бәрінізді көзіңші айтайын мен. Кішке ұлтың шешші, сабырсақты. Моратория! Асқырмаймыз, айттым ба, асқырмаймыз, шоламаймыз. Сендерге футбол емес. Сендерге футбол алан емес бұл. Бұл Акиматтың мәдин қаса тарайы. Бұл қоғамдық орын. Патшадан заң кем, бәріміз заңнан да бірдейміз. Тәртіп сақтаймыз. Ешқандай әкімшілік құқық бұзушы жасамаймыз. Түсіндік қой, жақсы болды. Тыптың шырдыңыздар. Бір адам шоламайтын болсын. Айттым бұл жаңа 2015 жылы, 2016 жылы қай жерде де болсын. Осындай халықтың арасында түсінбеушілік, жұмыс мәселесі, жер мәселесі, үй мәселесі, пособие мәселесі бар көтерілген кездерде жұмыс тобы құрылады. Ол заң бойынша оған асықпай тыңдаймын мен. Тыңда, мені тыңда бірінші, мен сені тыңдадым ғой. Мына жерде жұмыс тобы құрылады, әкім өзінің құшақтысын алаңын ұсынады. Мына жерде келді, мына жерде емес енді. Застолье болады, сіздердің мына жігіттердің бәрі көбісі дұрыс айтып жатыр да көбісі неге жеке мүдделеріңді қорғайсыңдар дейді. Тыңдай енді мені тыңдаңдар. Ешкімде бұл жерде негізі халықтың бар мәселесін бәрін көрдік қой. Ешқандай жалған ештері жоқ, мен сіздердің атыңыздан арыз жазып бердім. Дұрыс қой. Арыздың барлығын қазмұнайгаз мен облыс әкіміне жібереміз. Ол менің өзімнің азаматтық парызымда жеке мүдде үшін қозғаған жеке мүдделер қозғасын кісілер. Бірақ негізі халықтың мүддесі қозғаған жігіттер деп болды. Дұрыс қой. Сондықтан ойламаңыздар, кісілердің барлығы жеке мәселені шешіп аламыз деп. Жеке мәселені, ол жеке мәселе, жеке мәселе. Негізгі мәселенің барлығын сіздердің тыңда мені. Сіздердің жалған арыздарыңызды көшірмесін, облыс әкімінің қолына мен бердім. Халықтың мүддесі, неше мың адам жұмыссыз тұр. Көрсеткіш қандай, халықтың саны қандай, неге жалақы төмен. Соның бәрін айттым, әкім облыс барлығын біледі. Ол арыздардың барлығын қала прокурорының мана іштеріңізде бір кісінің адресін бәрін жазып алдық, бәрін WhatsApp-қа түсіруге, фотоға түсіруге мүмкіндік бердік, солай ғой. Фотоға түсірдіңіз ғой, ешқандай жасырып ештеңе жоқ бұл жерде. Бірақ сіздер өздеріңіз айтқаннан кейін біз грамотный арыз жазып бердік. Заң шеңберінде қанша халық бар екенін, жұмыссыздықтың саны қандай екенін деңгейін дұрыс па? Мораторияны ашып! Есепке тұрмай жатқандарыңызға шейін айттым. Тұрыңыздар, көбейтіңіздер, жұмыссыздықтың деңгейін көтеріңіздер қолдарыңызды. Ешкім ұстап жатқан жоқ. Мына облыстың әкімі жалпы адам бастығы болмайды дейді ғой, ел әкімсіз болмайды да. Әкімге құрмет жасау керек, ол кісі жасын сыйлау керек, лауазымын сыйлау керек, бұны айтып жатыр ғой, жігіттер қойыңдар деп. Шуламаңдар, жұмыс тобы міне шықты, мына жігіттер өздеріңіздің араларыңызда, біздің кісілеріміз емес. Аспанс. Беш. Сондықтан мына жігіттер қазір түсіндіріп айтсын, біреуің айтсын дейді. Так, міне жігіттер, қараң, ашық жиналыс деп шақырды ғой. Айнақта шыныңызды айтайын, лично менің өзім қыздардан, милициялардан сөйлесіп келатырмын сіздер үшін да. Мен айтам, ашық жиналыс деп шақырды бізді да. Ашық жиналыс кездессек енді бізде қателік болды ғой, жаңа бір қателесіп балдарды ескертіп тыңдамай қалдық. Енді сабыр сақтап арт қарай жиналып отырып әкімді шақырып бәріңіздің көзіңізше сұрайды. Үлкен апалар болып кетті, кәдімгі дейін бала инвалид деп менің үстіме аттарып кетті. Кілең сондай проблемамен кіріп кетті, сендер отырсыңдар ақайлап алып. Ертең тағы да екі қолын мұрныңа салып қаласыңдар. Сабыр сақтайық, ысырайық жігіттер, отырмай ақ қойып, мына жақта не істеп отыр? Ысырмайық, отыр ғой, міне орнымнан шықты. Онда шықпайды айтым, маған айтқаны солай. Шықпайды онда айтым. Ал енді ренжімеңдер, мына он бала кіріп кетті, анамнан алдыңыздан өттім мен. Жігіттер, былай ғой, короче, мына жерде қазір 10 бала болып шығып тұр. Халықтың атынан қашып бізге керегі жұмыс. Жұмыс берсін, бізге басқа керек емес, қалғанын өзіміз аламыз. Иә, мораторияны ашсын. Қаламызға сөз жетпейді, көгалдандыруға дейді. Ашсын, очистной, тегі жағадан. Жұмыс табылады ғой сояқтарда. Су тұщысы да қаламызға келеді, тұщы су. Сондай мәселелерді айтайық бәрін. Міне он адам, әкімшілік басқа он адам қабылдаймыз деп. Жігіттер, тыныш, жігіттер, әкім шықсын десеңіз,
сәр сабыр сақтап, артқа жылжик. Бәріміздің мына жерде нұмымыз бар айтатын. Ия, кішкене сәр артқа жылжик жігіттер. Сәр сабыр етек. Болмаса міне он адам шығып тұр. Халықтың артынан сенуге. Аутсорсинг. Жаңа 28 28 бәрі қосайын деп тұр мына жақта. Келісесің ба жігіттер? Мына жеке мәселені қозғамаймыз деп айтып отырмын жігіттердің барлығы. Бір мәселелері жұмыссыздық жақсы да? Болып шығамандар. Болып шығамандар. Енді қазір отырыңыздар орындарыңызға. Орындарыңызға отырыңыздар, жайғасыңыздар. Барлығыңыз жайғасыңыздар. Жеке мүдде қозғалмайды. Халықтың мүддесі қозғалады. Бола ма? Отырыңыздар болып. Тұрыңыз отырыңыздар. Ағайындар. Қазақ айтады ғой, менде болсын демеңдер, елде болсын деңдер. Елде болса ердің еті еп деп. Біз елдегі бірақ шаруа ғой келіп отқан жұмыс. Сонау бар ағайында. Сәл сабырсақ тайық, мына жерден сәл ысырылайық қазір. Қазір әкім шықты, инициативный топ сөйлесіп жатыр. Енді болды ғой, вопросымыз шешілсе болды ғой. Мына жерге бір қысылуға келген жоқпыз ғой. Ағай үшінтек сабыр етің, артқа жылжың, жұмыс мәселесін алып тұрсың. Бәрін қозғаймыз жігіттер, болмаса әкім ортаға шықпайды. Арт жақтар бос шақтырмайды, бостыңдар, орындарға және жылжыңдар. Жігіттер, міне он адам болып шығып тұр, халықтың артынан сөйлейміз. Таспа, он адам болып шығып тұр, сөйлейміз халықтың артынан. Жұмыс, үй, бәрін талап етеміз. Халайық, құрметті бауырлар, бауырлар, сәл сабырсақ та, мына бағанада мен айтып жатырмын, осы жерде бекет адамы жатыр, білесіздер ғой бәрі. Рас қой, сол кешегі ұстазының айтқан сөзі бар ғой. Бекет, ақыретке жететін даңқың болсын, ақ пен қараны айыратын халқың болсын деп берді ғой. Сіздер енді ақ пен қараны айыратын халықсыздар ғой қасиетті. Ағайында да біз құлақ тесіп құлдың баласы емеспіз ғой, батырдың бидің баласымыз ғой. Әйелі әкім, бір әкім қайсыңызға жетеді енді. Сәл барайықтар енді, айтып атыр, қазір шешіледі әңгіменің барлығы. Елдің бірақ вопрос бұл барлығы. Жігіттер, мына жерде бар ғой, кабинетке кіретінде ол кішкентай, он адам сыймайды дейді. Біздер тыныштанып, бәріміз артқа жайғасайық, әкім келсін, он адам бұл жерде сіздердің көзіңізше сөйлейік, айтайық. Ай қашылсын тыңдай. Болды, басқа адамы жоқ қой. Осы жерде қалайын, болды ғой ана. Азаматтар айтып отыр ғой. Мына халыққа риза болдым да. Мына жерде әйелдер бар, апаларымыз таласпай жатыр да, азаматтар алғасы бар. Соның өзі адам кетіктігі ғой. Шіріктер сөйлесіп, 10 жыл талаба сайлап отырдық, рахмет сіздерге. Мына халықтың асыл назы мен мөлдір мұраттарының барлығын. Ахандар ма оны? Жаңа 10 жыл сөйлесіп. Бола ма? Сіздер сұрақ қоймайсыздар. Ешкім сұрақ қоймайды. Ешкім сұрақ қоймайды, бірақ бұл жігіттер ешқайсысы да өздерінің школьный вопростарын шешпейді. Халықтың асыл назымен мөлдір мұратын әкімге жеткіздіреді. Бола ма? Жақсы. Тәртіп сақтаймыз. Тыныштық керек. Болды. Айтып қой, ешкім сұрақ қоймайды. Тек қана 10 жігіт сұрақ қояды. Болды. Міне он адам шықты. Дұрыс міне. Дұрыс болды. Жақсы болды. Келістік қой да, болып шығамаймыз. Шығамаймыз болды. Шығамаймыз. Бұнда кездесудің де өзі мәдениет болып тұр ғой адамдар. Адамның сөйлеу мәдениеті бар. Адамның мәдениеті деген бар ғой. Бәрі тәртіп бар ғой. Сол мәдениет қой кішкене. Мына қазақ сөз шығамаңдар. Шар аспаңыз. Сіз айқайламаңыз. Азаматтар сөйлеп отырсыз. Азаматтар сөйлеп жатыр болды. Мына аналарыма риза болып тұрмын ғой, үлкен кісілердің барлығы жүгеріп деп жатқан жоқ. Ол кісілердің бірде біреуі айтып жатыр, азаматтар сөйлесін деп жатыр. Мына аналарға он сайдың қасына жігіт шықты ғой, елдің азаматтары. Олар ешқайсысы өздері жеке басқаруды шешпейді. Сіздердің мәселелеріңізді әкімге жеткіздіреді. Тыңдаңыздар, тып тыныш отырыңыздар. Тағы да ескертемін да, мен прокурор ретінде қазақстан республикасы прокуратура туралы заңы. Сол бойынша заңды түсіндіру деген бар да. Заңды түсіндіру деген нәрсе ешкім қоғамдық орында басқалардың құқығын бұзуға болмайды. Мынау қоғамдық орын, тағы айтамын. Мына жерде ешкім қоғамдық қарым қатынасты бұзуға болмайды. Барлығымыздың ортақ жеріміз